Саламатсыздар ма? 8-ші сабақ тізімдер, яғни орысша айтқанда списки. Бүгін тізімдер, жалпы тізімдер дегеніміз не? Тізім бұл реттелген және өзгертілетін мәліметтер жиынтығының түрі. Сеттен айырмашылығы, яғни сетте тұрған жиын. Жиыннан айырмашылығы тізімдер қайталанатын элементтер рұқсат береді. Тізім деректердің ретін сақтауға және оны басын аяқ жүріп өтуіне пайдалы. Және басына басып, сосын аяғынан қайтадан басына дейін жүріп өтуге болады. Тізімдер тік жақшалардан жасалады. Және де тізімдер құру кезінде бос тізімдер құруға болады. Типіне әртүрлі типтерге рұқсат беріледі мына жерде көріп отырғанымыздай. Сосын тізімдер мәліметті қайталана алады. Одан кейін әртүрлі әдістер арқылы сортировать етуге, сұрыптауға болады. Тізімнен алып тастауға болады. Жолды тізімді түрлендіруге, қайталанатын элементтер бар тізім жасауға болады. Және де мына жерде көріп отырғанымыздай белгіленген бір тізім бойынша осы индекстер бойынша жұмыс жасап, соңғы индекс алмайтын мына жерде ескеріңіз. Соңына дейін басынан бастап қосалқы бөлшектерді ауыстыру, осы көріп отырған қазір жұмыс жасап көреміз. Жақсы, жалпы тізімді кез келген атау қылып немесе әріп айнымалы ретінде ала беруге болады. Мысалы, мен А деген тізімді алдым, теңестірдім. Ол тізімнің ішінде не бар? Мысалы, мынадай белгі, бұл тізімді тік жақшамен жасалады. Тік жақша деген мағына, ол тізім деген мағынаны білдіреді Python бағдарламасында. Енді тізімнің бос тізім екенін көріп тұрық. Одан кейін тағы да тізімді бос тізім ретінде тағы да көрсеткіміз келсе, бұлай да көрсетуге болады екен. Бұл да бос тізімді білдіреді. Енді мына айтып кеткендей, тізімнің ішінде әртүрлі сандар, одан қалса әртүрлі сөйлемдер, сөздер ішінде логикалық амалдар орналастыра беруге болады. Енді мысалы тізімнің ішіне кез келген бір санды жазып көрейік. 4, 5, 6, тағы да 7, 302 деген сандарды тізімнің ішіне салып көрейік. Енді осы тізімдермен не істеуге болады? Тізімдерге біздер тізімнің бастапқы дәл осы тізімді экранға шығарып көрейік қазір. Print жақша ішінде А деп қарайық. Осы тізімді қазір біз экранға print функциясының көмегімен экранға шығарамыз. Ал енді біздерге барлық тізім емес, индексі бойынша шығаруға болады. Ол индексте отырғанымыз не? Айтып өтейін. Мына жерде бізде бір деп тұрған санымыз біздің нулевой индекс болып саналады, бірінші тұрғандықтан. Келесі бізде екіміз бірінші индекс болып саналады. Одан кейін 4 деген санымыз 2. Осылай реттелетімен индекс саны индекс сандармен осылай индекс санымен шығаруға болады. Енді тік жақшаның ішіне мен осы жерде 102 деген санды шығарғым келеді. Жоқ, 6 деген санды шығарып көрейікші. 0, 1, 2, 3, 4. 4-ші индекс бойынша тұр. Мен сол үшін 4 деп жазамын мына жерге. Енді сол жаңағы белгіленген 6 деген санымыз шықты. Және де бұл санның бұл индекс бойынша кері қарайда жұмыс жасауға болады. Ол дегеніміз, мысалы, мынау бізде 101-іміз. Минус бірінші индекс кері қарайда санағанда, бұл бізде минус 1 болады. Келесі
жетіміз біздің минус екінші индекс болады. Осылай кері қарай жүре береді. Минус 4. Бұны көбіне қолданады. Мысалы, осындай ұзақ бір үлкен тізімнің ішінде біз соңғы индекс, тізімнің ішіндегі ең соңғы мәліметті анықтау мақсатында, мысалы 101 деген ең соңғына келіп тұр, сол тізімдегі мәліметті анықтау мақсатында біз минус 1 деген берсек ғана болды. Біздің соңғы тізім екенін экранға шығарады. Және де осы тізімнің ұзындығын анықтап көрейік. Ұзындығын біз len операторының көмегімен, len деген көмегімен тізіміміз ұзындығын анықтай аламыз. Бізде тізіміміз 7. Ол дұрыс екен, санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 саннан тұрады, ұзындығы 7 деп көрсетіледі. Енді ары қарай осы тізімге біздер тағы да бір индекс бойынша алдына қосып көрейік. Мысалы, А тізімінің ішіндегі, мысалы, 0-ші индекске мен мән бергім келеді, яғни қосқым келеді 3 деген санды. 3 деген санды қосқым келеді. Өзде көріп отырғанымыздай. Мына жерде ұзындығын көрсетіп тұрып тұрған біздер. Ұзындығы емес, тек тізімнің өзі. Қосылды ма, қосылмады ма? Мына біздің орындалды ма, соны анықтау мақсатында print A десек жеткілікті. Көріп отырғанымыздай, бірдің орнына бізде 3 деген нөлевой индекске 3 деген сан енгізілді. Көрдіңіздер, Енді кез келген соңғы бөлігіне, тізімнің соңына біздер егер де басқа да сандар қосқымыз келсе, онда біздер былай жазамыз. Бұл А-дан кейін, А тізімнен кейін нүкте қойылса, ол әдіс болып саналады. Мысалы, append деген әдіс. Қазір көреміз, қандай қызмет атқарады. Append, мысалы, кез келген бір сан енгізгім келеді. 20 деген сан енгізгім келеді. Бассақ, соңғы тізімге міне 20 деген санды енгізіп берді. Append, яғни соңына санды жалғап береді. Енді келесі бізде мынадай әдіс бар. Тағы да тізімге insert деген әдіспен танысып көрейік. Insert дегеніміз бұл кез келген өзімізге ыңғайлы, мысалы, мен басына да емес, соңына да емес, қақ ортасына, 5 пен 6-ның ортасына қойғым келеді. Ол үшін мен санайым 0, 1, 2, 3. 3-тен кейін 4. 4 деген 4-ші индекске мен 25 деген санды енгізгім келеді. Қазір көрейік, қалай өзгереді екен. Көрдіңіздер, 5 пен 6-ның ортасына 25 деген санды енгізіп берді. Бұл да insert әдісі түсінікті деп ойлаймын. Келесі бізде sort, яғни ат айтып тұрғандай сұрыптау. Sort деп алсақ, осы жақша қоямыз. Яғни сортировать етіп берді. 2-ден 3, 4, 5, 6, 20, 102 дейін санға дейін сортировать етіп берді.
Ал егерде осының ішінде біз керек емес бір санды алып тастайық. 102 деген санды алып тастау үшін біздер А тізіміне remove деп нүктеден кейін remove деген әдісті қолдансақ болады. Сосын мына жерде біз қай санды алып тастағымыз келеді? Мысалы, мен 102 деген санды алып тастағым келеді тізімнің ішінен. Мыналарды түсінікті деп ойлаймын. Жалпы remove-тың қазір сол 102-ні алып тастады ма, біз көрейік. Көріп отырғанымызда міне 102 деген сан жоқ болып кетті. Remove-тың көмегімен біздер алып тастай алады екенбіз. Тағыдан айтылмай қалған бізде жақсы. Мұнда тағы да мысалы келтірейік. Тағы да тізім алайық. Есім деген тізімді алайық. Есім деген тізімді алайық. Оның ішіне не дейміз? Дастан деп көрейік. Дастан деген бір ғана енгіздік. Енді осыны экранға шығардық дейік. Жақсы, экранға шығармайық. Бұны бірден бөлшектеп тізімге бөліп тастайық. Т-ға меншіктеп есім жақша ішінде жаулаймыз. List дейміз, жақша ішінде есім. Және біз есімді тізімге айналдырамыз. Мына жерде тізімге айналдырамыз. Айналдыма көрейік. Кешіресіздер, мына жерде біз неге шықпай қалды экранға? Себебі біз print деген экранға шығаратын функцияны қолданбадық. Мына жерде Т деген, Т-ны шығаруымыз керек. Басқан кезде дастан деген бір есімді ол алып бөлек-бөлек тізімге айналдырып берді. Енді осы жерде дастан деген А деген сөздер әріптерге О деген әріпті қойып көрейік. Ол үшін біздер Т деп аламыз. Сосын мына жерде индекс А деген, Д-дан кейін А деген, яғни бірінші индексте тұр. Бұны да тең, мысалы, О деген әріпке, және Т-ның нешінші дастан дегенде 1, 2, 3, төртінші тұр. Төртінші индекстегі тағы да А деген әріпті біздер Оға айналдырамыз. Енді көрейік. Көріп отырғанымыздай А деген әріпіміз О деген әріпке айналдырды. Енді осыны қайтадан тізімге, қайтадан сөзге айналдыру үшін бір барлық шашылған тізімді қайтадан жинақтау үшін біздер мынадай әдісті тағы қолданып көрейік. R тең мынадай әдіс бар тағы да. Join жақша ішіндегі Т деген мені алып, сосын print R-ді мына жерде түсініп боларсыздар. Т деген тізім жаңағы бізде шашылып кетті әріптерге. Енді осыны жинақтап, R-ға жинақтап меншікте деп отыр. Енді қазір мына жерге экранға шығарамыз.
міне біздің тізімге айналған неміз списогіміз бір мынадай қысқа сөзге қайтадан жинақталды. Бүгінгі айтылатын осы болатын. Тағы да мыналар айтылған сияқты функционал постты айттық. Рұқсат беру әртүрлі бізде беріледі дедік. Тізім элемент қайталана алады дейді. Так, ода мысалы бұлай алсақ та болады. Мысалы Б деген тізімді алайық. Оның ішінде бірнеше бірдей О әріптер бар дейді. Осыны А-ға теңеп, Б-ны көбейтеміз, мысалы 5-ке деп алсақ. Print. Мына жерде бірінші Б-ны көрсетейік, одан кейін print. Осылай түрлендіріп, өздеріңіз ойдан құрастыра берсеңіздер болады. Көріп отырғанымыздай, мына Б тізімді мен 5-ке көбейту арқылы бірнеше тізімнің ішін ұлғайтып көрсеттім. Келесі тағы да бізде сортировать еттік, алып тастадық, тізімді түрлендіру жаңа көрсеттім. Қайталанатын элементтер бар тізімдеп жасау жаңағы біздегі. Мынау бізде индекс бойынша. Жақсы, уақыт экономдау мақсатында мына жерде жазып шықтым. Енді бұл мына тізімдегі берілген сандар, мына жерде слайдта түсіндіргім келіп отыр. А деген тізімнің ішінде мысалы Б-ға теңеді 1 мен 3-ті. Так, мына жерде комментария қойып шығайын олардың бәрін. Себебі бізге кедергі жасамас үшін. Так, бізде қазір орындалады мына Б деген. Бұны экранға шығарып көрейік, қандай орындалады, қандай іс-әрекет орындалады. 2 мен 3. Неге 2 мен 3 шығып тұр? Себебі бізде 0, мынау 1. 1-ден 3-ке дейін. Мынау 1, 2. 3-ті шығармайды. Себебі 3-ке дейінгі қабылдайды да. Сонда біз Б-ның 2 мен 3 деген мәні шығып тұр. Келесі дәл солай мына жерде Б-ны А тізіміндегі 2-ден бастап қос нүктеге дейін кейінгі пустой тұрса, онда соңына дейін дегенді білдіреді. Мысалы 0, 1, 2, 2 мынадан бастап экранға осы шығады. Келесі мынау деген сөз бұл алдында көріп отырса бос тұр, қос нүктенің алды бос тұр. Бос тұр деген сөз ол алдыңғының барлығын шығарады, тек қана 3-ке дейінгі 0, 1, 2, 3. Так, 3-ке дейінгілерді шығарады, мынаны шығармайды, 3-ті шығарады, 1, 2, 3 деп. Мынау деген сөз бұл 0-ден бастап, 0-ші индекстен бастап 3-ке дейінгі сандарды 0-ге айналдыр деген мағынаны білдіреді. Қазір осыны орындап көрейік. Оны комментария қоя тұрайық. Бұл орындау үшін біздер А деген аламыз. Басқан кезде көріп отырсыздар, 0-ден бастап 3-ке дейінгілердің барлығын 0-ге теңестіріп тастадық. Немесе мынаны біздер кез келген 8 деп алайық. Алдыңғы 0-ден 3-ке дейінгі индексті бізге 8-ге айналдырып берді. Сонда мына жердегі сан
1-2 деген сан, 1-2-3 деген сан кетіп қалып, орнына 8 деп ортақ бір мәнді меншіктеп тастады. Келесі, мынау деген сөз басынан соңынан тек жұп индекстарды алу дейді. Бұл деген сөз мынаның барлығын ішінде тек қана қадамдар. Бұны да орындап көрейік онда. Түсінікті болу үшін мына жерге b деген санды алайық. Айнымалын алайық. Көрейік қандай. 2 қадамда. Мына жердегі мынау деген сөз 2 қадамдап деген білдіреді. Мысалы, мына жерге 0 салсақ, сосын мына жерге соңғы индексіміз біздің 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9-ға дейінгі, мынау 0-ден 9-ға дейінгі индекстер деген білдіреді. Мынау 3-ші қос нүктеден кейінгі 3-ші сан, ол қадамды білдіреді. Неше қадам аттап отырып, шығарып отыр. 1-ді шығарып отыр, 2-ні шығармай, аттап кетіп, 3-ті шығарып отыр, аттап кетіп, 5-ті шығарып отыр, аттап кетіп. Мына жерге қадамды 3 деп алсақ, онда мәніміз басқаша шығады. Қазір. Көріп отырсыздар, 1-ден 2, 3-ті шығармай, 1-ден 4-ке аттап кетті, 1-ден 7-ге аттап кетті. Осылай тізіммен осындай жұмыс жасауға болады. Тізім теріс қадамдарды. Теріс қадамдарды былай шығаруға болады. Бұны да орындап көрейік. Бұл жерде А беріліп тұр, Аны жөрейік. Қазір. Керісінше шығарып отыр. Біздің тізімдегі сандарды керісінше шығару үшін 2 қос нүкте -1 берсек, тізімдегі барлық енгізілген сандар барлығы керісінше шығады, теріс болып. Одан кейін кесу арқылы тізімді көшіру дейді. Ол деген сөз соңғыны түсіндірейік. Мына алып тастайын. Бұның барлығы түсінікті деп ойлаймын. Бұл деген сөз, мысалы, мына тұрған бүкіл тізім мына b-ға көшіріледі деген сөз. Көшіріледі. Яғни екеуі де А мен Б бір-біріне бірдей деген мағынаны білдіреді. А-ға біз осы тізімдерді меншіктеп қойсақ, Б-дағы дәл осылай, яғни дәл сол тізімді мына b-ға да меншіктеп кесу